Алматыда жүзелуге жоқ жолаушы үрімшіге үшінші күн дегенде әрен ұшты. China Southern Airlines әуе компаниясынан билет алған жұрт 19 желтоқсан күні сағат 22:00-де аттануы тиіс болатын. Бірақ қалың тұманнан сескенген қытайлық компания Алматыға ұшағын жібермей қойған. Ал кеше лайнер үрімшіден шыққанымен Алматы әуежайына қонбай кері қайтты. Тағаты таусылған жолаушыларды әуе компаниясы қонақ үйге жайғастырған. Үш күн ұшақ күткендер бүгін кешкі сағат 5:30-да ұшып кетті. Дегенмен үрімші арқылы Қытайдың басқа қалалары мен Таиландқа баруды жоспарлаған саяхатшылар діттеген жерлеріне тек ертең жетеді. Бүгін бәрібір ешқандай риске үлгермейді барлық пассажир. Дальше ұшатын риске. Только ертең таңертең Урумчиден Бангкокқа, Урумчиден Гуанчжоуға, Гуанчжоудан Бангкокқа ұшатын 10 неше пассажир ғана бар. Через транзит Бангкокқа баратын пассажирлардың бәрін билетін ауыстырып қойды. Все принимаем, работаем. Әуежай қалыпты жағдайда жұмыс істеп жатыр. Дегенмен тұманға байланысты аздап кешігулер бар. Соңғы тәулікте 26 рейс кешікті. Бірақ ұзақ емес. Бір жарым сағатқа ғана кідірді.